біздің таңшолпанның төрінде қымбатты көрермендер, 13 қараша күні Астана концерт залында «Бабалар үні» этнофольклорлық дәстүрлі өнер фестивалі өтеді. Жобаның авторы және ұйымдастырушысы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, парасат құрмет ордендерінің иегері әнші Майра Ілиясова. Және бізде қонақта дәстүрлі әнші, сол концертке қатысатын керемет үн иесі Арайлым Рахымқызы қонақта. Қарсылайық, көрге шығыңыздар, Майрабай. Бүгін қыздардың бәрі әдемі. Қалайсыз? Бәрі әдемі. Бүгін біз ән айтпайтын болдық енді. Жоқ, сендер. Әндеме ақ қойыңдар. Әншілер шақырайық. Әншілер жеке қалсын. Майрабай, 13 қараша күні болатын үлкен осы «Бабалар үні» этнофольклорлық фестивалі туралы жалпы қалай өтеді, сол туралы айтып өтсеңіз. Я был, меніңше, біздің мынау фольклорлық, халықтық, дәстүрлі өнер саласында бір тамаша кеш болады деп ойлайым. Бұл жалпы басында күміс көме жез таңдай болып басталған. Алтын домбыра деп 2 жыл, одан кейін 6 жыл күміс көме жез таңдай. Біз қазір енді үлкен бір кешке айландырып, бабалар үні. Тек қана менің айтайын дегенім, халық билет алғанда біліп отырсын, қазір жақсы тикетонда билеттер сатылып атыр қалайық. 13 қараша күні бұл жерде біздің Ақтабан шұбырынды алқагөл сұлама қазақ халқының басына нелер келіп, нелер кетпеді. Содан бастап оның бер жағындағы Алтайда нүдіре көшкен халықтар тоз-тоз болып жан жаққа кеткен. Одан кейінгі ашаршылық, одан кейінгі сәкен аталарымызды барлық интеллигенцияның жаңағы жойылуы, одан кейінгі тіпті бер жағындағы біздің небір қазақ халқының басынан өткендерді баяндай келе әдемі жыр толғаулармен мықты-мықты әншілеріміз шығады. Қазір осы сөздің барысында айтып отырамыз. Содан кейін аяғындағы қазіргі біздің жеткен жетістігіміз, қазіргі мәңгілік ел, қазіргі тәуелсіздіктің 30 жылдығы, қазіргі біздің жарқырап келіп жатқан Астана, Нұрсұлтан қаласы, Түркістан, Шымкент, үлкен мегаполис болып жатқан осындай керемет-керемет жаңалықтарымыз, оның ішіндегі біздің басқа саладағы жетістіктеріміз, сонымен ән кешіміз Нұрғали ағамыз бастаған өнер жұлдыздарының елім менің елім деген Нұрғиса Тілендиев ағамыздың әнімен аяқтаймыз. Сондықтан бұл жерде бәрі бар. Тамаша, енді осы кештен қалып қоймаңыздар, қымбатты біздің көрермен, қазір таңшолпанды көріп отырған қанша миллион халық. Осындай дәстүрлі ән кешінен сусындап қайтуға барлығыңызды шақырамыз. Және де бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, дәстүрлі әнші, жаңа айтып өттім ғой, керемет үннің иесі Арайлым Рахымқызы домбырасымен келіп отыр. Қалыңыз қалай? Дауысыңыз таңертең бәрі орнында ма? Дұрыс па? Қалайсыз? Шырқатып атқан жаңа. Құдайға шүкір, тәуба, жүріп атқан жайымыз бар. Енді бабалар үніне Майрапамыздың қасында ат салысып жатырмыз әрине. Мен қазақ еліне Қабанбай батыр дастанынан үзінді орындағым келіп тұр. Ол жерде ерекшелік болады әрине, қазір жалғыз домбырамен айтылса, ол жерде енді Майрапамыздың үлкен проектісі, фестиваль болғаннан кейін ансамбльдің де сүйемелдеуі болады, сол жағынан ерекше болады. Дәстүрлі өнерден, сондықтан рұқсат етсеңіздер. Мінекей концерттің басы басталды таңшолпанда. 13 қараша күні. Сіз тағы да ақпарат қараша күні Астана концерт залы, бұрынғы конгресс холл, сағат 7-де сіздерді күтеміз. Үлкен тамаша жұлдызды әншілердің барлығы жиналады. Бұл жерде Қабанбай атаның жыры болып атса, Алматыдан арнайы келетін Айткүл мен Қанат Райымбек ұлы бабам деген әнмен, Нұрғали ағамыз бастаған, Майра Мұхамедқызы, Нұржамал Үсенбаева, Алтынай Жорабаева. Енді көп осындай жұлдыздарымыздың бәрін тізе беріп айтуға болады. Ең кереметі біздің қазіргі бір карантинде көңіл күйіміз түсіп тұрған кезде қазақтың рухын көтеру, біздің кішкентай сәбилеріміз осындай тарихты естісін, біздің дәстүрлі өнеріміздің жалау желбірей берсін дегім келеді. Және үлкен мен рахметті осы бүгінгі таңшолпанға келіп отырған нөмі өнер адамдарын сахнада жүрген біздерді қолдап, бізге жақсы көңіл күй сыйлайтын
Таң Шолпанға барына және осы Қазақстан телеарнасының басшысы Ләззат Танысбайға ерекше рахмет айтқым келеді. Егер бұл кісілер қолдамаса, біздің осы ән кешіміз өтпеуі де мүмкін еді. Сондықтан барлық жағынан бізге қолдаған осы тамаша бір арнаға басшыларына басым деп рахмет айтамын. Я жалпы Қазақстан ұлттық арнасы дәстүрлі әнді үнемі қолдап, осы дәстүрлі ән аясында небір керемет жобаларды халыққа ұсынып жатады. Өзіңізде нағыз идеяның нағыз бір керемет қайнар көзі сізде деп айтсақ болады, себебі өздеріңіз үлкен аға буын болып, өзімізден ерген жастарға осындай ұмытылып бара жатқан небір дастандар жаңағыда. Қабанбай дастанының өзі, мысалы, мен сізді тоқтатуға ыңғайсыздандым. Қысқа айтылды, ал бәрін айтқанда иә. Осындай керемет дүниелерді естіп өссе, біздің жастарымыз меніңше бұрынғы тарих қазіргі жастардың, яғни жалпы ұрпақтар сабақтастығының өзі осында жатқан сияқты. Майра апай, сізге көптен көп рахмет айтамыз. Үнемі позитивте жүресіз, үнемі тек қана осы ұлттық жаңа дәстүрлі әндерді ғана емес, жалпы қазақ эстрадасында жаңа есімдердің пайда болуына өзіңіз бірден бір мұрындық болып жүрген жандардың бірі. Сізге қарап біз кәдімгідей тамаша көңіл күй аламыз, позитивке бөленеміз. 14 күні ертесінде Сағындырған әндерай ән кеші болатынын айтамыз. Сіз жатпайсыз, ұйықтамайсыз. Не болса да екі кешті бірақ өткізейік деп өткізіп жатырмыз. Сондықтан қалаған кешке келулеріңізге болады. Құшақжая қарсы аламыз. Иә, құрметті көрермендер, бүгін Таңшолпанның төрінде 13 қараша күні өтетін Бабалар үні атты этнофольклорлық үлкен жобада барлығыңызды күтеміз. Жоба ұйымдастырушысы Майра апай бізде қонақта болды. Сол концертке қатысатын дәстүрлі әнші Арайлым Рахымқызының өнерін дәл қазір өздеріңіз тамашаладыңыздар. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Біз сіздермен әрқашанда бақыттымыз.